Үлкен жақсы жаңалықтар күтеміз сенен. Рахмет, көп көп рахмет. Әріптестерімді тыңдайық, көрейік олардың өнерлері қаншалықты екен. Рахмет, Аллажар. Әйгерім, жалпы Ақтөбенің өнерпаздары мықты. Оны қандай дәлелге сүйеніп айтып тұрсыз? Дәлелдеудің ешқандай қажеті жоқ шығар, себебі барлық көрермен жақсы біледі. Былтыр Мен Қазақ мега жобасында күй жанры бойынша бас жүлдені ақтөбелік Ардақ Елеусіз жеңіп алған. Ал биылғы қатысушылар әннен де термеден де күйден де біз аламыз деп атойлап келіп отыр. Мықты, нағыз әнші, таныс болыңыздар, ақтөбелік әнші Динара Шынарбаева. Қошеметтеріңіз. Динара Шынарбаева, Ақтөбе облысы. Ақтөбе облысы, Шалқар қаласының тумасы Динараның арманы жеке өнер орталығын ашу. Өткір мінезді өнерпаз, қай істің де қайырлы болу үшін ең әуелі ниет, одан кейін қажыр қайрат және темірдей тәртіп керек дейді. Динара Шынарбаева. Ал қымбатты қазылар алқасы, әдеттегідей сөз-сөздеріңізде Динараның өнеріне қандай пікір білдіресіздер? Қазылар тыңдайды. Қазылардың бірек. Динараның айтуы жалпы жаман емес. Жалпы кішкене дыбысында бір жастарға келіңкіремейтін бір үлкен «о-о-о» дейтін бір теребелісі бар. Бұл енді үлкейге мен сияқты қарны бар адамдарға соған келіскені келіңкерек. Мен жерде желбезек дейді ғой, диафрагма. Өш жерде кішкені жұмыс істеу керек, жұмысы жаңағы бұл шығатпен сөз жердегі. Жалпы жаман емес, айтып шықтың, мен енді қанағаттандым дей аламын. Бәрекелді. Әлқуат аға, бүгінгі бағдарламамыздағы жеті өнерпаздың ішіндегі жалғыз ару Динара Шынарбаева. Өнеріне өзіңіздің пікіріңізді білдірсеңіз. Динара өзіне тән бір дыбыстың ерекшеліктерімен, жалпы осы Ақтөбе өңірінің ерекшелігіне тән әуенмен, дыбыспен бір әдемі рең беріп солай орындап шықты. Маған ұнады. Рахмет, Ұлжан ханым. Хатимоллаға айтып жатыр ғой жалпы. Әлқуатта өте жақсы байқады. Жалпы Динараның бұл өзінің өн бойындағы өзінің табиғи дыбысы, өзінің бұл сол дыбыс өзіне
өзінің дыбыс екені, бұл Динара Шынарбаева екендігін байқататын дыбыс негізі. Сондықтан Динараның өзіне бұл жарасып ақ тұр. Бәрекелді, рахмет. Қына қымбатты көрермен, қазылар алқасының тамаша пікірін де, сынын да естідік десе де, Динара бұл жолдан таятын ару емес. Келесі айналымда Динараны көріп қалсақ, біз таң қалмаймыз. Динара келесі айналымда да өтіп, өзінің үлкен өнерімен бізді тәнті етеді деген сенімдеміз. Олай болса, Динараға қошеметтеріңізді аямаңыздар. Динара, келіңіз. Динара жан, Динара қыз, шаң басқан әркептерден табыларымыз деп қойма. Динара, өз орындауыңыз көңіліңізден шықты ма? Өз орындауым жалпы кішкене енді қобалжу болды. Соның әсерінен болар енді жаңа айтылып жатқан пікірлер, сындар. Кішкене даусымда діріл дейді ғой мына вибрация. Өлден ұшқан аққудай даус айта өр. Сонда көп болып кетеді, енді қобалжығаннан бір жағы. Ол енді сол мына қобалжығаннан адамның ішінің барлығы ауырады ғой. Жалпы өнер адамдар өзі түсінеді. Негізі көпшіліктің пікірі дұрыс қой сізге? Негізі дұрыс, иә, кішкене қобалжығаннан болды енді. Бірақ дұрыстауға болады оны. Облыстық іріктеуден өткенде осы әнді орындап бердіңіз? Жоқ, облыс басқа айттым. Басқа айттым. Сол деңгейіңіз бен қазіргі деңгейіңізді салыстырсаңыз? Енді ол жақта еркін, өзіміздің еліміз дегендей, өзіміздің шығып жүрген сахна дегендей ол жерде. Енді қазір жерде басқа түсірілім бұл енді. Қобалжу болады. Өзіңіздің көңіліңіз толады ғой, иә? Жалпы жақсы болады. Сізге береке берсін, өнеріңіз орындай берсін. Амин.